Құрметті студенттер, енді бұл дәрісте негізінен 12-ші тақырыпты қарастырамыз. Ол міндеттеме туралы жалпы ережелер, осы міндеттемеге байланысты, оның түсінігі, ұғымы, жүйесі, түрлері қарастырылады. Жеке-жеке сұрақтарды біз айтып отырып сіздерге жаздырайын деп отырмын. Міндеттемелік құқық түсінігіне тоқталатын болсақ, міндеттемелік құқық екі бөлімнен тұрады. Қарастырған уақытында ол өзі ауқымы кең азаматтық құқықтық қатынастағы тақырып болып табылады. Бұл мүлікті берумен, жұмысты орындаумен, қызмет көрсетумен байланысты туындайтын міндеттемелік қатынастарды реттейтін азаматтық құқықтық нормалардың жиынтығы болып табылады. Бірінші бөлімі жалпы бөлім деп аталады, екінші бөлімі ерекше бөлім деп аталады. Онда біз жалпы бөлімдегі негізінен туындау негіздерін, міндеттеменің орындалуын қамтамасыз ету тәсілдерін, бұзылған жауапкершілік құқықтарды қалпына келтіру, тағы да басқа мәселелерді қарастырамыз. Әрбір сұрақ бойынша екінші ерекше бөлімінде ол міндеттемелік құқықтық қатынастардың, яғни шарттық және шарттық емес субъект түрге бөлеміз. Шарттық қатынастар, мысалы, сатып алу сату шарты, айырбас шарты, сыйға тарту шарты деп аталатын болса, шарттық емес қатынастарға зиян келтіру салдарынан туындайтын міндеттемелер, немесе негізсіз баю салдарынан туындайтын міндеттемелер болып аталады. Енді осы міндеттеменің тараптарына тоқталатын болсақ, міндеттеменің тараптары болып борышқор және несие беруші табылады. Осы міндеттеменің тағы да үшінші тұлғалар деген бат, ол туралы кейін біз сіздерге айтамыз. Енді міндеттемелердің түрлеріне тоқталатын болсақ, міндеттеменің түрлері жаңа біз айтып өткендей шарттық және шарттан тыс міндеттемелер болып аталады. Ал шартты міндеттемелердің өзі бір жақты, яғни болып бөлінеді, сол сияқты орындау нысанына анықталған тұлғасына байланысты, қатысушы тұлғаларға байланысты, олар басқа да белгілерімен анықталады. Олардың ішіндегі біріншісі азаматтық құқықтың, яғни борышқор мен несие беруші және үшінші жақ туралы азаматтық құқықтың құқықтық қатынастарды реттейтін кодекстің 270-ші бабының бірінші тармағымен қарастырылатын болса, ал енді міндеттеме тұлғалардың көптігі, яғни екінші бір түрі, ол азаматтық құқықтық кодекстің, яғни 269-ші бабының екінші тармағымен қарастырылады. Енді осы міндеттеме тұлғаларының ауысуы деген тағы да ұғым бар. Бұл мындай жағдайларда белсенді көптілік, пәс көптілік және аралас көптілік деген мағынада қарастырылады. Сол сияқты борышкерлердің ортақтасқан міндеттері деп аталатын, несие берушілердің ортақтасқан талаптарының ерекшелік белгілері деп аталатын, субсидиарлық міндеттеме деп аталатын, және регрестік міндеттеме деп аталатын осы міндеттемені қамтамасыз етушілердің жаңағы қатысушы тұлғалардың міндеттемедегі, яғни құқықтық ерекшеліктеріне байланысты осыларды жүзеге асыру талап етіледі. Енді міндеттеме тұлғалардың ауысу азаматтық кодексінің 19-ші тарауымен қарастырылады. Оның өзінде әмбебап құқықтық мирасқорлық, жеке сингулярлық құқықтық мирасқорлық жолдарыменен талап ету бойынша цессия деп аталатын қарастырылады. Міндеттеменің пайда болу негіздеріне тоқталатын болсақ, осы құқықтық қатынастардағы, яғни азаматтық кодекстің 271-ші бабына сәйкес міндеттемелер жаңағы шартты және шарттан тыс деп біз бөлдік. Осыған байланысты шартты міндеттемелердің өзі шарт немесе мәміле негізінде пайда болуы мүмкін, әкімшілік акт негізінде пайда болуы мүмкін, зиян келтіру салдарынан туындауы мүмкін, мысалы жаңағы шарттан тыс міндеттемелер, немесе интеллектуалдық меншіктің әртүрлі объектілерін жасау, авторлық құқыққа, лицензиялық шартқа, осыларға байланысты болуы мүмкін. Тіпте кейде яғни форс-мажорлық жағдайлар, оқиғаларға, яғни сақтандыру, яғни оқиғаларына да байланысты болуы мүмкін. Енді міндеттемені орындаудың түсінігі деген сұрақты қарастыратын болсақ, және оның принциптерін тоқталатын болсақ, міндеттемені орындау ол несие беруші талап етуге құқығы болатын борышқордың тиісті әрекеттерді жасауы, тауарларды беруі, жұмыс орындауы, қызмет көрсетуі, шығындарды өтеуі болып табылады. Яғни принциптерін тоқталатын болсақ, ол тиісінше орындауға тиісті. Яғни екінші міндеттемені заттай орындау принциптерін қамтамасыз етуге тиісті. Сол сияқты тиісінше орындау мен келтірілген залалдарды өтеу, айып төлеу, заттай орындаудан босатылатын жағдайларда қарастырылады.
Сол сияқты үшінші міндеттемені орындаудың бір жақты бас тартуы, оның шартын бір жақты өзгертуі жол бермеу жолдарды ескеріледі. Міндеттеме орындау нысанына тоқталатын болсақ, ол орындау нысаны ретінде заттар, ақша, міндеттемелік құқықтар, интеллектуалдық меншік, мүліктік кешен тағы басқалар болуы мүмкін. Ақшалай міндеттеме, яғни теңгемен есептеледі Қазақстан Республикасының территориясында. Ал орындау әдісіне тоқталатын болсақ, яғни бұл жасалу әрекеттеріне байланысты бөлшектеп орындау, тікелей несие берушіге байланысты болып, оның талабына сәйкестендіріледі. Нотариустың атынан сақтау шарттарын жасау, соттың атынан, яғни орындауға берілетін жағдайлар да қарастырылады. Міндеттемені орындау мерзіміне тоқталатын болсақ, яғни міндеттемені орындаудың өзі мерзіміне нақты айқындалған міндеттемелі бады. Екінші, ақылға қонымды мерзімде орындауға тиіс болып табылатын міндеттеменің түрлері болады. Яғни үшіншісі, мерзімді өткізіп алу деп аталатын міндеттемені бұзушылыққа пайда болатын жағдайларда кездеседі. Несие берушінің мерзімді өткізіп алуы, егер несие беруші борышқа ұсынған тиісті дәрежеде орындауға қабылдан бас тартса, немесе өзіне тиісті міндеттері орындамаса, нәтижесінде, яғни бұл уақытында орындалмаған міндетте болып табылады. Ал міндеттеме орындалатын жерді қарастыратын болсақ, ол Азаматтық кодекстің 281-ші бабына сәйкес қозғалмайтын мүлікті беру міндеттемесі бойынша мүлік орналасқан жер, екінші тасымалдау пайдаланып отырып тауарды жеткізуге мүлікті беру міндеттемелері бойынша мүліктің тапсыруға тиісті, яғни мүлікті тасушының яғни сол қай жерге апарып түсіруі сол тауарды. Үшінші, тауарды немесе өзге мүлікті беруге кәсіпкер мен міндеттемелерді, яғни орындауға қатысушылардың мүлік дайындалатын немесе сақталатын жердегі орналасқан жері қарастырылады. Төртінші, ақшалай міндеттеме бойынша несие берушінің міндеттеме пайда болатын кездегі тұрғылықты жеріне, яғни шарттың жасалған жері айқындалады. Бесінші, басқа да барлық міндеттемелер бойынша борышқорлардың тұрақты жерін, яғни борышқор мен заңдылығы бойынша оның орналасқан жерін айтуымызға болады. Міне бүгінгі сіздермен 12-ші тақырыпта қарастыратын сұрақтарымыз. Енді